катты дене физикасында мез бауыр эффектісін қолдану пәні бойынша бірінші дәріс тақырыбы металдар мен қорытпалардың ядролық гамма резонанстық спектроскопиясы жоспарында үш сұрақ бірінші эффект табиғаты екіншісі резонансы жұтылудың спектр параметрлері үшіншісі жұтылу спектрінің параметрлеріне темірдің резонансы ядроларының локальдік қоршауының әсері ядролық гамма резонанс спектроскопия әдісі 1958 жылы Рудольф Людвиг Мезбауэрдің кристалдық атомы ядролардың гамма кванттардың резонанстық жұту эффектісінің ашылуына негізделген. Ядролардың энергиясының кванталған, яғни күйлердің дискретті жиынтығымен сипатталады. Шексіз ауыр еркін ядроның қозған күйдегі негізгі күйге ауысуы кезінде E тең болат, E0 тең болат, H көбейтілген омега энергияда E гамма квант шығарылады. Бірінші сурет. Бұл энергия күйлер энергияларының айырымына тең. Кер ауысу дәл сонда энергия гамма кванттың шығару жұтылуымен өтеді. Кванттық жүйенің қозу энергиялары орта мәндегі гамма кванттардың шашырауымен сипатталады. Егер сәулеленетін ядроның энергетикалық деңгейлері ажыраса, олардың ішік кристалдық электр және магнит өрістерімен байланысты өзара әрекеттесуі болмаса, немесе елеусіз аз болса, онда сәулелену сызықтарының пішіні, яғни E энергиялы гамма кванттарының шығаратын салыстырмалы ықтималы Брейт-Вигнер өрнегімен анықталады. Бірде бір формуласы. Мұнда G0 дегеніміз, ол сәулелену сызығының жарты биіктіктегі ені, сызықтың табиғи ені. Ол кванттар энергияларының шашырауын сипаттайды. Ядроның қоздырылған күйдегі өмір сүру уақыты және осы қоздырылған деңгейдің ені арасындағы байланыс келесі қатынаспен анықталады. Тау көбейтілген G0 тең болат H. Қозған күйдегі резонанс ядроларының басым көпшілігінің өмір сүру уақыттары 10-11-ші, 10-6-ші дәрежедегі секундта, оған сәйкес сызық ені 10-5-ші, 10-11-ші деге дейін электрон вольтқа тең. Жұтылу сызықтарының пішіні шығару сызықтарының пішінен функциясы түрінде сипатталады. Шығарылған кванттың E0 энергиясы ядроның өту кезіндегі жұтылудың E0 штрих энергияға тең немесе оған жуық болғанда ғана жұтылу резонансты болуы мүмкін. Шығару және жұтылу сызықтары қиылысқан жағдайда ғана жұтылу эффектісі байқалады. Вуд натрий буларымен жасаған классикалық тәжірибесіндегі оптикалық резонанс жұтылуымен септелетін сызықтарының қиылысы 1-B суретте көрсетілген. Мезбауэр эффекті деп серпімсіз гамма кванттардың шашырауы және жұтылуы деп аталады. Жұтылу спектрін алу үшін сызықты созу гамма кванттардың энергиясын модульдеумен жүзеге асады. Резонанс жағдайында өзгерту керек. Қазіргі уақытта қолданып жүрген модуляция тәсілі доплер эффектісіне гамма кванттарының негізгі жұтқышқа қатысты қозғалады негізделген. Мезбауэр экспериментте гамма кванттар көзінің қозғалу жылдамдығына қарағанда жұтқыш арқылы өткен сәуленің қарқындылығының детектор мен импульстерін тіркелген сандарының тәуелділігі зерттеледі. Өту геометриясында Мезбауэр эффектісі бақылаудың қарапайым сызбасын кіретін негізгі элементтері гамма кванттар көзі, жұтқыш реттелінетін материалды жұқа үлгісі және гамма сәулелер детекторы. Гамма кванттар көзі үйлесімді түрде айқын қасиеттерге ие болу керек. Біріншіден, аналық ядроның жартылай ыдырау периоды үлкен болу керек. Екіншіден, Мезбауэр ауысудың энергиясы шағын болу, әйтпесе серпу энергиясының кристалдағы атомның байланыс энергиясын асып кетеді. Үшіншіден, шашырау сызығы тар болу, сонда әдістің ажырату қабілеті жоғары болады. Төртінші, фононсыз шашыраудың ықтималдығы үлкен болу керек. Темірдің қосылыстары мен қорытпаларының ядролық гамма резонанс спектроскопиясы үшін аталған шарттарға 57-ші темір феррум изотопына аналық ядро болып табылатын 57-ші кобальт изотопы сәйкестенеді. Яғни 57-ші кобальт 57-ші темірге ауысады. Ыдырау схемасы екінші суретте көрсетілген. Электрон қармау арқылы
57-ші кобальт, 57-ші айналатта, сосын, тікелей гамма квант шығарып, немесе, 123 килоэлектрон гамма квант шығарып, содан кейін 14,14 килоэлектрон гамма квант шығарып, деңгейге ауысады. Диффузияға өңдеу арқылы металл матрицасына мезбауырлық изотопы енгізілгенде гамма кванттар көз алынады. Матрица материалы квадрупольді бөлшектену болдырмау үшін текшелік, яғни кубтік торға ие және дия немесе ядролық деңгейлерін зейман бөлшектену болдырмау үшін парамагнетик болу керек. Платина, палладий, хром, мыс немесе тотанбайтын болаттағы 57-ші кобальт көздері кеңінен қолданылады. Экспериментте әртүрлі негіздегі көздерді қолданғанда сызықтардың изомерлік ығысуын анықтау үшін стандартты жұтқыштың қасиеттері қажеттілігі бар. 57-ші темір ядроларындағы мезбауыр спектроскопиясында стандартты жұтқыштың рөлін натрий нитропруссиді немесе альфа темір атқарады. В и жылдамдыққа кристалда ванофанозсыз ауысулардың ықтималдығын сипаттайтын Лоренцтік формаға ие жалғыз сызығы жұқа жұтқыштың гетен болады Г0 қарапай мезбауырлық спектр болып табылады. 1-3 формула. Мұнда эпсилон дельта деп тұрған жұтылу максимумға эффект шамасы. Ал дельта сызықтың ауырлық центрінің орналасуы. Резонансты ядроларда электр немесе магниттік өрістер әсер еткенде энергия деңгейлерінің 2i плюс 1 еселі өзгешеленуі. I деп тұрғаныз ядро спині. Толығымен немесе жартылай алынады, және спектр бірнеше сызықтардан суперпозиция түрінде болады. Аса нәзік құрылым байқалады. Жұтылу сызығының ені G деп белгілейміз. Резонанс ядроларда электр және магниттік өрістер болмағанда, шексіз жұқа үлгілер үшін эксперимент жүзінде байқалатын спектр сызықтың ені 2G0 тең болады. G0 деп тұрған сызықтың табиғи ені. Атомдардың диффузия қозғалысы сызықтардың диффузия кеңеюіне әкеледі. Сызықтың кеңеюі кристалдық торының ақаулары да әсер етеді. Орын басу және енгізу қатты ерітінділерінің мезбауырлық спектрлерінің сызықтары үшін әртүрлі қоршауы бар ядролармен гамма кванттардың резонансы жұтылу жағдайларының өзгеруімен анықталатын концентрациялық кеңею сипатты. Изомерлік химиялық ығысу дельта. Резонанс ауысудың энергиясы ядроны қоршаған электрондармен электростатикалық өзара әрекеттесуіне тәуелді. Егер мезбауырлық атомдардың ядролары гамма кванттар көзінде және жұтқышқа бірегейлі жағдайда болса, тіркелетін сәулелерінде қарқындылықтың әлсіреуі олардың салыстырма қозғалуының нөлдік жылдамдыққа максимал болады. Химиялықтың бірегейліктік болмауы көз бен жұтқышта мезбауырлық атомдарының валенттік күйлерінің өзгешілігіне байланысты. Бұл олардың ядролық деңгейлерінің әртүрлі өзгеруін және резонанс спектрін ауырлық центрін ығысуын анықталады. Үшінші сурет. Және көріп отырсыздар, гамма кванттар көзі, гамма жұтқыш, сонда егер де әртүрлі қоршау әртүрлі болса, онда мына жерде ығысу пайда болуы мүмкін. Сондықтан сызық ол деген нөлде тұрмайды, ол деген шамалы ығысып кетеді. Я оң жаққа, я сол жаққа. Сәуленің көзіне қарағанда жұтылудың спектрлік сызығының изомерлік немесе химиялық ығысуы келесі өрнекпен анықталады. 1-4 формула. Бірінші көбейткіш құрамында тек ядролық параметрлер, ядро заряды Z-ге, ядро радиусы R болады. Екіншісінде атомдық ядро айналасында электр зарядының тығыздығы е көбейтілген пси 0. Қорытпалар мен қосындылардың изомерлік ығысуын салыстыру үшін олардың шамасын эталонға қатысты қарастырылады. Темір қорытпаларда эталон ретінде әдетте альфа ферм алынады. Ядродағы заряд тығыздығын тек S электрондар қалыптастырады. Олардың толқындық функциялары сфералық симметриялық болады. Бірақ та қосынды заряд тығыздығына ядролық нөлдік тығыздығына ие D электрондарда үлес қосады. Олар 3S электрондарға қалқалау, экрандау әсер келтіреді. Атомдағы D электрондар тығыздығының артуы ядродағы заряд тығыздығын азайтады, және темірдің қорытпалары мен қосылыстары үшін изомерлік ығысу оң мәнге ие болады. Темірде R негізгі
негізгі R қоздырылғаннан үлкен болғандықтан жоғарыдағы формулада ядро көбейткіші теріс болып тұр. Изомерлік ығысу ядродағы электрондар тығыздығымен анықталады. Кристалдағы атом аралық өзара әрекеттесуінің сипатына байланысты. Оның өзгеруі қорытпада компоненттер атомдары арасында электрондардың қайта үлестірілуі және торда атом аралық байланыс күштерінің өзгеруі туралы ақпарат алуға мүмкіндік береді. Температуралық ығысу дельта Т. Температуралары абсолютті немесе дебайлық өзгеше болғанда көз бен жұтқышқа толығымен құрылымдық бірегейлігі болғанда да гамма-кванттар энергиясының өзгеруі байқалады. Нәтижесінде мезобарлық сызықтың температуралық ығысуы екінші реттік доплер ығысуы пайда болады. Сызықтардың температуралық ығысуы шағын болады. Мысалы, таза темір үшін дельта Т 150 Кельвин жағдайында дельта Т ретінің шамасы табиғи ені Г0 сәйкестенеді. Квадрупольдік бөлшектену ЕКУ. Егер ядро сфералы симметрик болмаса, квадрупольдік момент Ку 0-ге тең емес. Оның біртекті емес электр өріспен өзара әрекеттесуі электр өрісінің Ку градиенті. Ай спині бар ядро деңгейінің әртүрлі магниттік кванттық сандары бар деңгейлерге бөлшектенуіне квадрупольдік бөлшектенуіне әкеледі. 4-ші сурет. Яғни мына жерде көріп отқандай, мына жерде бір деңгей екіге бөлшектенеді. Сонда біз синглет емес, біз дублетті көре аламыз спектрде. Бөлшектену едәуір болғанда эксперименттік спектр ажыратылған дублет болып табылады. ЕКУ тең болады плюс минус 2-ден 1, Е квадрат көбейтілген Ку көбейтілген Ку кішкентай. 1:5 формула. Тордың симметриясы кубтық болмаса, ядроларға нөлдік емес электр өрістің градиенті пайда болады. Кубтық симметрияның локальды бұрмалануы спектрде квадрупольдік бөлшектену байқалуына келеді. Қатты етінінде елеулі бөлшектену жақын қоршауында енгізу қоспалары бар, ядролардың жұту спектрлерінде байқалады. Эффектив магнит өрісі H-эффектив. Атом электрондарымен тудыратын ядродағы магнит өрісінің ядроның магниттік мю моментінің өзара әрекеттесуі нәтижесінде негізгі және қоздырылған күйлердің ядролық деңгейлерінің айнуы жойылады. Магниттік диполдік ауысулар үшін бөлшектену мен іріктеу ережелеріне сәйкес 57-ші феррум жағдайында дельта М тең болады плюс 0 плюс минус 1 магнитті реттелген заттардың мезобарлық спектрлерде жұтылудың 6 бөлек сызықтардан пайда болатын немесе Зеймандық ядролық эффектісі әкеледі. 4-ші сурет. Мына жерде көріп отқандай екі сызықтың орнына мына жерде тағы 4 сызық, сонда барлығы 6 сызық. 6 сызыққа сәйкес, 6 деңгейге сәйкес біз 6 сызық спектрде 6 сызықты, яғни секстетті көреміз. Жұқа жұтқыштар үшін Зеймандық секстет сызықтарының салыстырмалы қарқындылықтарының қатынасы мынадай түрде болады. 3x1, 1x3, 1:6 формула. Онда x 0-ден 4 аралықты болады. X шамасы плюс минус 2-ден 1, плюс минус 2-ден 1 ауысқанда секстет спектрлерінің 2-ші және 5-ші сызықтары ауысулардың салыстырмалы қарқындылығын сипаттайды және гамма-кванттар шоғы мен магнит өрісінің осі арасындағы бұрыштың функциясы болып табылады. Магнитті реттелген қорытпаларда комбинацияланған магниттік және электр асанез өзара әрекеттесуі болады да жағдайдың көбісінде, мысалы, орын басу қатты ерітінділерде квадрупольді бөлшектену есебінен спектр сызықтарының ығысулары өте шағын болады. Және бірінші жуықтауда оларды елемеу болады. Резонанстық ядролардың локальды қоршауының жоғары сезімділігі болуына байланысты ядролық гамма-резонанс спектроскопия әдісі металдар, қорытпалар мен интерметалиттер зерттеулеріне кеңінен қолданылады. Таза темірде ядролардың көбісі бірегейлі қоршауда ие болады. Олар эквивалентті позициялар орналасады және оның мезобарлық спектрі лоренцтік формасына ие, жалғыз сызығы Кюри температурасы жоғары немесе сызықтардың секстеті ферромагниттік күйде болып табылады. Кристалдық тордың ақаулары, нүктелік ақаулар, дислокациялар, түйіршіктердің шекаралары, еркін беттік, резонансты ядролардың энергиясын өзгертеді. Бұл жұтылу спектріне әсер ету керек. Бірақ та
осындай ақаулардың айналасында орналасатын мұзбалық ядроларының үлесі жалпы жағдайда аз болады, және металтану зерттеулерінде оларды елемеу болады. Резонанс ядроларының эквивалент емес позицияларының қоршау конфигурацияларының көптеген саны реттелмеген қатты ерітінділерде және жартылай ретсізделген аса құрылымдарда болады. Қорытпаның әртүрлі фазаларында резонанс ядролардың позициялары эквивалентті болмайды. Қоспа атомдары резонанс ядродағы электрондардың зарядтың және спиндік тығыздығымен өзгертеді. Қоспа атомдарының жақын аймағы әртүрлі болатын ядролар түрлі параметрлер бар спектрлерді қалыптастырады. Сонда қорытпаның мұзбалық спектрі әртүрлі эквивалентті емес позицияларда орналасатын ядролардың спектрлер суперпозициясы болып табылады. 60 суретте таза темір мен оның марганец пен марганецтің үлесі шамамен 8,125 атомдық пайызы қорытпасының жұту спектрлері келтірілген. Темір және марганец атомдары кристалдық топ түйіндерінде ретсіз үлестірілген. Бірінші жуықтауда бұл спектр 3 диамандық секстеттердің суперпозиция болып табылады. Секстеттер бірінші координациялық сферада таза темір қоршауы бар, 1 және 2 марганец атомы бар резонанс ядроларға сәйкес келеді. Орын басу қатты ерітінділердің мұзбалық спектрі парамагнеттік күйдегі сызықтар немесе антиферромагниттік және ферромагниттік күйлердің секстеттердің суперпозициясы болып табылады. Енгізу қатты ерітінділердің спектрлерінде жақын қоршауында қоспа атомдары бар, темір ядроларына квадрупольдік бөлшектенуі бар компоненттер, парамагниттік қорытпалы дублеттер сәйкестенеді. Темір торында ауыспалы емес металдардың атомдары матрица ядроларында H эффектив азайтады. Мұндай қатты ерітінділердің спектрлерінде сателлиттік қосымша, яғни секстеттер пайда болады. Оларда эффектив магнит өрісі альфа темірдіктен төмен. Менделеев кестесінде темірдің сол жағында орналасатын 3D элементтерінің әсерінде алюминий, кремний сияқты магнит емес қоспалардың әсерінен шамалы өзгешілігі бар. Осы барлық элементтер эффектив өрісті азайтады. Кестеге қарасақ, осы темірдің эффектив өрісіне сұйытылған орын басу ерітінділерін бірінші координация сферада қалай өзгертеді. Алюминий, ол жаңа егер де біз таза темірде 330,14 килоэрсет болса, онда алюминий оны жуықтап алғанда 7 электроэрсет азайтады. Кремний, титан, ванадий, хром, марганец, вольфрам, молибден әсіресе үлкен. Ал кобальт керісінше ол несі бірінші координация пайда болғанда ол өрісті артып жібереді. Сәйкесінше никель. Енді осы қолданылған әдебиеттер тізімі